Орталық саябақтағы аттракционнан құлап, зардап шеккен екі адам үйлеріне жіберілді. Еске салсақ, өткен демалыста Тікұшақ балалар аттракционының бірінде әйел мен бала отырған кабина құлап түскен. Зардап шеккендерге медициналық көмек көрсетілді. Бүгінде тергеу амалдары жүргізіліп, қылмыстық іс қозғалды. Аттракцион находится в частной собственности. Аттракцион жеке меншікте. Меншік иесінде барлық пайдалану құжаттары бар. Маусым басталар алдында аттракцион сараптамадан өтті.